Қайырлы күн, қайырлы кеш достар. Бүгін өте маңызды тақырыпты қозғайын деп отырмын. Әрбір қазақ білу керек компьютердің құпиялары, оның ішінде атап айтқанда нақтырақ ыстық клавишалармен жұмыс жасаймыз. Мен как практик дизайнмен, сайтпен, веб-разработка, алгоритм, YouTube, қай жерде офистік бағдарлама, программирование, қай жерде жұмыс жасасам да, осы ыстық клавишалар менің алдымнан келеді де тұрады. Бұны білмесеңіз, біраз уақыт жоғалтасыз, ұмытып қаласыз, тоқтап қаласыз дегендей сол нәрселерді, комбинацияларды білу арқылы сіздерге өте қолайлы болады. Сондықтан сабақты соңына дейін жібермей көріңіздер. Каждый айтылған сөз сізге пайдасын алып келетініне мен сенімдімін. Жаңадан көріп отырған көрермендерім болатын болса, астындағы подписаться батырмасын басып, қоңыраушаны басып қойыңыздар. Өйткені бұл каналда тек қана осы қазақ тілінде IT саласын, компьютер, ақпараттық технологияларға жататын барлық қызықты нәрселерді салып отыратын боламын. Сұхбаттақ бағдарламасында алдағы уақытта жасайтын боламыз. Сол себептен қызықты жаңалықтарды біліп жүретін боласыз. Соңғы өзіңізге керек. Соңына дейін көріңіз. Ондеше кеттік. Ең бірінші компьютерде мен көп қолданатын ыстық клавишам ол копировать, вырезать и вставить деген. Копировать, вставить, вырезать, көшіріп алу, қою и қырқып алу деген. Осы үш нәрсені бәріміз білуіміз керек. Мысалға, Word-та болсын, мысалға, давайте бір Word ашайық, мына жерге түсінікті бір папка ашайық. Давайте бір деп қояйық папканың атын, келесі папканы екі деп қояйық. Ол екінің ішіне давайте бір Excel создавать етейік, бір папка, бір қандай не создавать етейік, презентация создавать етейік, және бір Word создавать етейік. Құрайық та. Осы үшеуі тұрсын бізде. Мысалға, копироваттың өте ыңғайлысы, мысалға мен мына жерде Word-тың атын, андай ыстық клавиша бар, экранда көріп отырсыздар, Ctrl-K дейді. Ағылшынша одновременно бірге басасыздар, Ctrl деген кнопканы басасыздар, и ағылшынша латын әріппен К деген орысша С, қазақша С, К-ны басасыздар. Соны басып алғаннан кейін жаңағы неге барамыз? Мысалға, екінші папкадан бірінші папкаға көшіру керек. Ctrl-V-ны басасыздар. Міне өте ыңғайлы. Көрдіңіздер. Егер мен екінші папкадан копировать етемес, маған керек емес бұл жерде, мен басқа жерде тұру керек десеңіз, Ctrl-X-ті басасыздар. Ctrl-X. X деген сөз қырқып алу дегенді білдіреді. Келесі папкаға барасыздар. Қазір мен папка 2-ге 1-ге барам, V-ны басам. Енді қараймын мына жақта. 2-де уже жоқ, мына жерде қарап отырсыздар. Көрдіңіздер? Мына жерден екінші папканың ішіндегі файлды жұлып алдым да бірінші папкаға қойдым. Міне өте маңызды ыстық клавиша. Даже давайте мынаны қайтадан орын алып барайық бізде түсінікті болу үшін. Бірінші папка, екінші. Жарайды, тұра берсін. Осы жерде даже Word-тың өзінде көп жұмыс жасаған кезде, мысалға мынандай сұрайық, бір там үстіне басына әртүрлі символдар жазайық. Мысалға мен мынаны біріншісін алып алып, астына қойғым келсе, Ctrl-X-ті басам, көрдіңіздер, жұлып алып, ең соңғы қатарға қоятын болсам, Ctrl-V-ны басам, V, вставить дегенді білдіреді. V деген сөз, Ctrl-V дегенде птичка V-ны қоясыздар. Міне, суретте көрсетіліп тұрғандай, осы ыстық клавишалар жаттап алыңыздар. Ctrl-K копировать, Ctrl-X вырезать, кесіп алып, Ctrl-K копировать, Ctrl-V вставить, Ctrl-X ол қырқып алу. Міне, өте маңызды клавишалар. Одан кейін бізде мынандай нәрсе бар. Көп біздің қолданушылар біле бермейтін шығар, бірақ мысалға қараңыздар. Мен бір Word ашып ұстайын, одан кейін презентация ашып ұстайын, бір ойын ашып ұстайын деген сияқты кез келген нәрселерді жауып ұстайын. Давайте бір 5-6 нәрсені ашып қояйық мына жерде. Тағы не бар мына жерде? Давайте бір браузер ашып ұстайық. Міне қарап отырсаңыз, бірінен кейін бір барлығы ашық тұр. Мысалға мен бірнеше объектпен жұмыс істеп жатырмын. Мына жерде кино, қандай программа болсын, кез келген нәрсемен істеп жатасыздар. И сіз істеп жатсыз, и біреу кіріп қалды. Сіз мысалға көрсеткіңіз келмейді. Немесе сіз жұмыс істеп жатсыз, мысалға бір студенттерге айтайық, жұмыс істеп жатсыз, бір ойын ойнап жатсыз, и бір мұғалім кіріп келді. Сол кезде сіз мынаның барлығын біртіндеп басып отырып, міне біртіндеп свернуть етіп отырсаңыз, қаншама уақыт кетеді бұл жерде. Дұрыс па? Сондықтан осы нәрседен құтылу үшін ең оңай комбинация ол Windows-D. Windows деген кнопка бар, кез келген клавиатурадан көрсетіліп тұр. Windows-D-ны басасыздар. Қараңыздар, Windows-D, хоп, бірден барлығын свернуть етіп тастадым. Windows-D қайтадан барлық объекттер орнына келді. Міне өте ыңғайлы комбинация. Мен мысалға кейде болады, рабочий столға орнатылып, мысалы бір кейде бірнеше объекттермен жұмыс істеп жатамын. Мысалға бір монтаж жасаған кезде біреу звондап қалады, бір Word-пен жұмыс істеп жатамын, телефонный справочник, әртүрлі программаларды ашып қоямын, соның барлығын
маған рабочий столға оралу керек болса Windows D-ні баса салам, барлығы орын-орнында тұрады, біртіндеп бәрін ашып отпаймын, қайтадан керек кезінде Windows D-ні басам, барлығы орнасады. Міне өте маңызды стык клавишалардың бірі, білу керек. Одан кейін мынандай стык клавиша бар. Мысалға тап деген кнопка бар, тап деген. Кез келген мысалы рабочий столда мышкамен жұмыс істемей қалатын болса, тапты басып отсаңыз көресіздер. Міне мысалға менде мынау астында қарап отсаңыздар, міне мына жерде закрепленді көрдіңіздер ғой, мынау Windows-ның төменгі жағында менде таппен жүріп жатыр. Міне бір рет әкеп аламын, міне стрелканы бассам ауысып жатыр, міне көріп отырсыздар. Кез келген программаға стрелканы қозғалтып таппен бар. Мысалға сағат жаққа баратын болсаңыздар, міне тоже сағаттың үстіне бардым, интерді басып басам, сағат ашылады. Міне тап арқылы өсіп циркуляция ауысып отыруға болады рабочий столдан. Одан кейін мынандай нәрсе бар, өте көп қолданам. Кешіріңіздер, мына жерде мынандай нәрсе бар. Кез келген папкаға баратын болсаңыздар, сіздер енді бір файл создавать еткенде, немесе бір папка создавать еткенде оң жағын басасыздар да переименовать деп басып отырасыздар. Ол өте ыңғайсыз, көп уақыт алады. Сол себептен мен кез келген мышканы апара салам сол жағымен, енді жылдам уақыт істейтін. F2 деген кнопканы басам, көрдіңіздер. F2 деген кнопканы басам, өзі переименовать бірден ашылады. Өте ыңғайлы. Кейде мысалға сізде оң жағын басқан кезде ұзақ болады күйіргі біздің пользовательдерде, қолдаушыларда бір 20-30 мына жерде сөз тұрады. Оның ішінен переименовать немесе біреудің жаңа компьютеріне барған кезде сіз білмейсіз ғой, күнде отырып жүрген жоқсыз. Сондай кезде көп уақытың кетеді. Сол уақыт кетпеу үшін бардың, F2-ні бастың, атын пожалуйста. Не деп қоямыз? Сабақ деп қояды мысалға. Сабақ 1 деп. Міне көрдіңіздер, интерді баса салам. Так, неге маған қойылмай тұр деп тұр? Өйткені мына папка сен қолданып тұрсың, соның ішіндегі файлды қолданып. Міне осындай кейде бұл да бір жағынан лайфхак. Мына 1 деген папка ішінде, міне көрдіңіздер, міне Word, Excel ашылып тұр. Сондықтан сіз кез келген программамен жұмыс істеген кезде сіздерде кездескен болу керек. Сіз сол файлдың атын өзгерте алмайсыз. Сол себептен әрине ашылып тұрған сол процестегі программаны жабу керек. Енді қиналмайсыз. Сабақ деп F5-ті бастым, интерді баса салам, міне өзгерді. Міне, мына ішіндегі мысалға жаңа түсіндірейін деген қараңыз, ашық қойдым. Мынаны ашық қойдым. Сіздерге түсінікті болу үшін қараңыздар. 2-3 деп өзгерттім. Неге мынаның атын өзгертейін болсам, сабақ 3 дейтін болсам, ол маған өзгерткізбейді. Неге? Айтады. Сен мынау запущен программа дейді. Программаны сіз қолданып жатсыз, оны жабыңыз, одан кейін әрекетіңізді жасаңыз дейді. Міне, кейде осындай сіздерді кездесіп қалып жатса, біліп жүретін боласыздар. Сондықтан міндетті түрде сол жасап жатқан программаңызды жабуды ұмытып кетпеңіздер. F2-ні басуды көрсеттім сіздерге. Енді ары қарай мынандай нәрсе бар. Кез келген менің көп қолданатын объектім, мысалға давайте бір Word документ ашайық. Мысалға мынандай давайте мына жерге дұрыстап жазайық. Мысалға Арман, Асылжан, мысалға кім деп қоямыз? Мысалға Руслан, Айгерім, кез келген ат жаза салайық. Гүлжан, мысалы, Ақмарал, мысалы, кім? Любой ат жаза берейік. Мысалға, Айсұлтан, кім жазамыз? Мария, Ақылбек деген сияқты. Міне жаздым, мысалға бірнеше атты жаздым. Енді мынандай нәрсе бар. Мысалға сізде бір база данныхпен жұмыс істеп жатасыз Excel-мен, немесе Word-та сізде бір 15.021 символ бар дейік. Сол символды сізге ішінен бір сөзді, кілттік сөзді іздеу керек болады. Мысалға жалғыз бір жерде емес, мысалға мен давайте бір YouTube-та ашайын, главныйға барайын. YouTube-та қазір көрсетемін сіздерге түсінікті болу үшін. Ctrl-F деген кнопка бар, өте ыңғайлы. Ctrl-F деген кнопканы басаңыздар, бұл кез келген көптеген программаларда бұл найти, іздеу ыстық клавишасы мына жерге жазасыздар. Мысалға мен Мария деген қызды мына жерде мен мысалға көп адамның несі тұруы мүмкін, мысалға Мария деп жазам. Интерді баспай көрдіңіздер, мына жерде маған қанша Мария бар мына жерде осы документтің ішінде. Немесе Мария деген қай жерде тұр, мынандай сарымен белгілеп берді. Өте ыңғайлы функция. Мысалға мен мына жерде қараңыздар. Жарайды, бір YouTube-та аштым. Кейде болады, өте қолданам бір кілттік сөзді. Мысалға мына жерде давайте бір нені жазайық. Бір любой бір нені алайық. Родные задержанные главы деп тұр. Мысалы, родные деген сөзді мен жоғарыға апарам. Ctrl-F-ті басам, мына жерде шықты, көрдіңіздер. Енді родные деп жазам, қараңыздар. Мен мына жерде где-то бір 1000 видео ашылып тұр. Соның ішінен маған родные деген сөз керек. Так, неге таппады? Үлкен әріппен жазылу керек. Родные.
Так, қате болды, қазір қайтадан көріп алайық, неге өйтіп жатыр. Ну, давайте бір басқа біреуін алайық, мен жаңағыны жіберіп. Клиент бола тұра деген сөзді давайте іздеп көрейік. Клиент бола тұра. Давайте, клиент бола тұра. Клиент бола тұра. Так, неге шықпай жатыр? Интересно, шығу керек. Давайте қайтадан escape болсақ, Ctrl-F болсақ. Клиент, міне, мына жерде шықты көрдіңіздер. Клиент бола тұра деп осындай шығып жатыр. Мен просто дұрыс бір нәрсе басылмай қалған болу керек. Давайте тағы түсінікті болу үшін біреуін атайық. Қара қалпақ дегенді төбеге апарып тастаймын сіздер үшін. Мен енді примерно көрсетіп жатыр. Бұл деген кез келген программада поиск керек қолданатын жерлерде қолдануға болады. Қара қалпақ. Міне, мына жақта шығып жатыр екен, міне көрдіңіздер, қара қал дедім, уже қара қа деген кезде уже тауып жатыр. Ары қарай толық жазудың қажеті жоқ. Міне сол жердегі бетті маған ашып берді. Кез келген программада осыны қолданасыздар. Ctrl-K іздеу. Одан кейін мынандай нәрсе бар. Енді документтерде мен өте көп қолданамын. Мысалға, давайте көрейік. Мария, тағы да Ерлан, одан кейін кім? Мақпал, мысалға, кім тағы да атақты? Нұртас. Қазақша жазайық. Нұртас. Бір жағынан айта кетейін, неде компьютерде шрифттерді ауыстыратын болсаңыз, Alt-Shift, Ctrl-Shift деген комбинация көп жерлерде кездеседі. Тілді ауыстыратын кезде бүйтіп ауыстырып отпайсыздар. Alt ыстық клавиша Shift-ті бассаңыздар, мен соған қойып қойғанмын өзім. Немесе компьютерде кез келген біреудің компьютері тұрғанда Ctrl-Shift-ті басасыздар. Немесе Alt-Shift. Көп жағдайда тілді осылай. Енді қараңыздар. Мен мынаны жауап тастаймын. Мен Night-ді сіздерге көрсеттім. Енді мынандай нәрсе бар. Ctrl-H деген кнопка бар, ыстық клавиша. Бұл заменить деген сіздерде окошко пайда болады, терезесі. Осы жерге қараңыздар. Мария деген сөзді, мысалға давайте көрейік. Мария деген есімді үлкен әріппен жазайын. Мария, мен білем. Мен Мария деген сөзді, мысалға, кімді аламыз? Мысалға, давайте, танымал біреуді алайық. Кімді аламыз? Мысалға, Мейрамбек дегенді алайық. Давайте. Марияның орнына Мария деген сөздердің барлығы, мен жерде көріңіздер, Мария екеу тұр менде. Соны Мейрамбек деген сөзге заменить етеміз, ауыстырып жібереміз. Қараңыздар, Мейрамбек, заменить все дейсіздер. Заменить десеңіздер, біреуін ғана істейді. Заменить все десеңіздер, барлығын. Айтып тұр, маған өзі көрсетіп тұр. Сізде екі объект табылды, соның ішінен екеуі ауысты дейді. Келсесіз ба дейді, я деймін, закрет деймін. Міне көріңіздер, өте ыңғайлы функция, өте ыңғайлы комбинация. Мен осыны жіберіп алмаңыздар. Одан кейін мынандай нәрсе болады. Рабочий столда болсын, мысалға, мына жерде мен мына екі тағы да давайте бір 4-5 нәрсе, портфель создавать етейік. Тағы не бар? Архив создавать етейік. Мен осы объекттің бәрін бүйтіп, сізде мысалы көп болуы мүмкін, бұлай белгілеп отпайсыз ғой. Барлығын выделиться дейді. Барлығын белгілеп алу үшін кез келген жерге, пустой жерге нені апарасыздар? Ctrl-A-ны басасыздар. Ctrl-A деген сөз барлығын белгілеп алу дегенді білдіреді. Выделить все. Соны басасыздар. Ctrl-X-ті басамын, бағана сіздер көрсеткенмін, выразитпен. Одан кейін мен екіде тұрмын, бірінші сабақ дегеннің ішіне барам, Ctrl-V деймін. Маған айтады, мынандай документ бар, үстінен басып жазасыз ба дейді. Әрине деп жазамын, продолжить деймін, болды. Мына жерде маған қабылдамай тұр, себебі мен мына жақтан бағана документті сіздерге айтқандай жаппаған тұғым. Енді мына жерден жылынып алып кетті. Мынаны жаба салам. Көрдіңіздер, енді Word-қа кірейік, мынаны бағанағы Word-қа кірейік. Мына жерде мен қайтадан өшіріп тастаппын, давайте. Азамат, Ерлан, Ақмарал. Енді қараңыздар, бұл жерде енді көп болуы мүмкін. Сізде бір 50 бет страница болуы мүмкін. Ctrl-A-ны бассаңыздар, барлығын сізге белгілеп береді. Өте ыңғайлы. Копировать, Ctrl-K, астына түсем, Ctrl-V. Ctrl-V, ставить. Көрдіңіздер ма? Белгілеп алдым, копировать, астына барам, Ctrl-V. Мен қанша копировать еттім, сонша осы жерге қойып жатыр. Көрдіңіздер, өте ыңғайлы. Одан кейін мынандай нәрсе бар, егер курсорды апарып алғаннан кейін, мысалға Shift-ті басып тұрсаңыздар, мысалға белгілеу керек болатын болса, Ақмарал мышканы істемей қалып, Shift кнопкасын басып тұрасыздар да, стрелканы солға қарай. Егер курсор алдында тұрса, Shift-ті басасыздар да, стрелканы алдыға қарай бассаңыздар, осылай ары қарай белгіленіп кете береді. Керек емес жеріңді осылай алып тастауға болады. Өте ыңғайлы. Кейде мысалға барлығын белгілеп алған кезде, мына жерден бастап, мысалы мынандай белгілеп алдың, сіз мынаны басып кейде болады енді, бұлай белгілеп келатсың, өтіп кетесің.
сол кезде артқа қарай бір қадам бүйтіп орала беруге болады. Бұндай жағдайлар кездесіп тұрады, сондай кезде сіздерге керек болады. Міне өте маңызды нәрселер. Одан кейін мынандай нәрсе бар, қараңыздар, өте маңызды. Мысалға кез келген программада мен осы функцияны өте көп қолданамын. Мысалға мына жерге қараңыздар. Ерлан сабаққа барды дейін. Ерлан сабаққа барды деп ойлайық. Енді маған қате жіберіп алдым деп ойлайық. Мысалға сіз Paint'та бір нәрсе салып жатсыз, қазір көрсетемін Paint'та да, Photoshop'та мысалға. Сіз Ctrl-Z-ті бассаңыз, Ctrl-Z бір қадам артқа отменить. Мысалы, бір шаг артқа қарай сіз отмена жасайсыз. Қараңыздар. Басып қалам, кетті, бар. Сөйтіп бір қадам артқа қарай мен жіберген қатемді алып тастап отыр. Оны қазір түсінесіздер. Давайте бір Paint ашайық. Paint'та білесіздер, бір нәрсені құртып алсаңыздар, орнына келтіру өте қиын. Сол себептен андай бір нені аламыз да, давайте бір кисттен алайық, қалындау. Бұлай сурет салдым. Мына жерге мысалға бүйтіп салдым, звездочка салдым. И соңғысын бұлай өтіп кетті мысалға. Қате кетті. Ctrl-Z-ті басасам, көрдіңіздер, артқа қарай қайтты. Ctrl-Z-ті бассам, бұсылай алып тастай береді. Ctrl-Y-ті бассам, алдыға қарай жүреді. Ctrl-Z ыстық клавишасы артқа, Ctrl-Y ағылшынша ол алдыға дегенді білдіреді. Ctrl-Z артқа, Ctrl-Y алдыға. Міне өте көп қолданамын, өте. Егер сіз компьютер әлеміне кірсеңіз, осы клавишаларды былайынша айтқанда ауадай қажет жаттап алу керек. Өте маңызды ыстық клавишалар. Одан кейін мынандай нәрсе бар. Енді сіз бір жерде Word-та бір жерде жұмыс жасап отырсыз, Ctrl-S кнопкасын басатын болсаңыз, мынаның орнына сохранить деп жүрмейсіз. Мысалы, басып жүрмейсіз, сохранить басқыңыз келмесе, Ctrl-S-ті бассаңыз, сіздің документіңіз сақталады. Или Ctrl-Alt-S-ті бассаңыз, так, мына жерде қате кетті. Так, Ctrl-S-ті бассаңыз, сохранить батырмасын басады екенсіздер. Одан кейін мынандай нәрсені сіздерге көрсеткім келіп отыр, өте көп қолданамын. Мысалға, мынау сіз бір текстті жаздыңыз, ұзақ деп, мысалы, ойлайық бір 10-15 сөзден тұратын текст жаздыңыз, и оның барлығын сізге үлкен әріпке ауыстыру керек болатын болады. Мысалы, заглавныймен буквамен жазу керек болады. Оны қайтадан үстіне барып, бұлай отпайсыз. Мысалы, Ақмарал сабаққа барып жүр дейік, мысалға, қараңыздар. Мен примерін жаза беремін латын әріппен. Жарайды, қазақша жазайын, түсінікті болу үшін. Сабаққа дегенде, сабаққа барып жүр. Енді қараңыздар, мынаны белгілеп алдым. Енді сізге мынаның бәрін айтады сізге. Үлкен әріппен жазу керек. Ол үшін барасыздар, К-ні басасыздар, М-ні басасыздар, немесе тапты басып отыруға да болады. Ақмарал деп, мынаны өшіріп. Былайынша айтқанда уақытыңыз көп кетеді. Міне, Ctrl-Z-ті басам, қараңыздар, бәрі орнына келді. Міне. Енді қараңыздар, осының бәрін белгілеп алғаннан кейін, мынандай комбинация бар, Shift F3 деген бар. Ұмытқамаңыздар. Shift ыстық клавишасын басып тұрасыздар да F3-ті басасыздар. Міне көрдіңіздер, қай жері сізге керек, сол жер заглавная буква болады. Мысалға, бір қызық көрсетейін. Ақмарал сабаққа барып жүр. Ол рас, шыны мен солай. Міне, енді қараңыздар, мына жағын үлкен қылу керек, мына жағын кішкентай қылу керек. Мысалға, мына жерін мысалға үлкен керек болса, Shift F3-ті басасыздар, ал мына жағын кішкентай қылу керек болсын, қайтадан Shift F3-ті бассаңыздар, қайтадан кішкентай әріп болады. Міне, керек кезде керек жеріңізді таңдап алып кішкентай қыла аласыздар бәрін, әріптермен немесе барлығын үлкен әріппен, заглавный буквамен жасаласыздар. Өте маңызды комбинация. Сондықтан сіздерге ұнап жатыр деп ойлаймын, ұнап жатса лайктарыңызды басып отырыңыздар. Ендеше мынандай нәрсе бар, сосын көп программаларда кездеседі. Әсіресе веб-дизайнмен, CorelDRAW, Photoshop, басқа да осындай Word-тармен, слайдтармен көп жасайтын көрермендерімізге мынандай нәрсе бар. Негізі HTML тілін білетіндер, сайт жасап жүргендер олар білет. Bold, italic и подчеркивание, подчеркнутый деген нәрселер бар, астын сызатын. Word-та мына үшеуі, міне қараңыздар, жирный, курсив деген былай қозғалады, подчеркнутый деген астын сызады. Міне өте көп қолданамыз, көп жерлерде көп қолданушылар білет. Енді қараңыздар, осы 3-4 сөзді мына жаққа барып жүрмей, мысалы мынау кейде сізде жоғары қарай болуы мүмкін. Мынандай болып қалуы мүмкін. Бір жағынан көп лайфхак, көп біздің көрермендеріміз Word-та мынандай менюді астына қарай түсіре алмай жатады, таба алмай жатады. Бір жағынан көрсете салайын, мынандай стрелка болады, развернуть ленту деген. Соны бассаңыздар, таба алмай жатсаңыздар, осылай шығады. Енді қараңыздар, ешқандай барудың қажеті жоқ. Ctrl-V, Ctrl комбинациясы арқылы V деген, кәдімгі орысша V, бірақ ағылшынша комбинацияны басамыз. Көрсетіп тұрғанда Ctrl-V ол бізде жирный дегенді білдіреді.
Қайтадан Ctrl-Z-ті басамын. Артқа мені Ctrl-I деген сөз, италик деген сөзді біледі. Ол бізде курсив деген. Қараңыздар, курсив қисық болып кетті. Енді мына жерде үлкен қылайын, көрініп тұру үшін. Енді қараңыздар, қайтадан атмені берем, Ctrl-U дегенді басамын. Міне астына подчеркнуты дейді. Астын сіздің өте ыңғайлы, өте жылдам жұмыс істеген кезде сіздерге осы ыстық клавишалар көмектеседі деп ойлаймын. Одан кейін мынандай нәрселер бар. Давайте 5-6 страница создавать етейін. Енді қараңыздар, мен қалай түсіріп жатыр деп сіздерге сұрақ туындауы мүмкін. Мысалға сіз бір нәрсе жазып келатсыз, и келесі бетке көшу үшін интерді бассаңыз, сізде бір қадамнан түседі. Ал егер Ctrl-ды басып тұрып, көрдіңіздер, Ctrl-мен көп нәрсе жасауға болады. Интерді бассаңыз, келесі бетке бірақ көшеді. Жазым, Ctrl-Enter, Ctrl-Enter. Енді бұны не үшін жасап жатырмын, қараңыздар. Сіздер Word-пен, сізде мынандай көп Word-та тұрады. Ол Word-та да уақыт жоғалтпау үшін сіздер мынандай келесі бетке көшу үшін клавиатурада екі мынандай ыстық клавиша. Page up дейді, page down дейді. Page up деген сөз парақ, бір парақ жоғары дегенді білдіреді. Up. Page down, парақ төмен деген сөзді білдіреді. Қараңыздар, page down'ды бассам, келесі параққа көшеді. Page down'ды бассам, келесі парақ, то есть мына жерде. Енді сіздерде қалай ашып тұр, ол солай көшіп жатыр. Көрдіңіздер, менде екеуден мына жерде маған қалай көрініп тұр. Егер үлкен қосатын болсам, біртіндеп, давайте мына жерге түсінікті болу үшін 1 деп қояйық. Мына жерге 2 деп қояйық, сіздерге шатаспау үшін 3 деп қояйық, мына жерге 4 деп қояйық. Енді қараңыздар, мен бірінші парақтан өте ыңғайлы page down 2-ге көштім. Page down, міне, мен көтеріп алып жатыр, мына тез да көрдіңіздер, 4 ары қарай кете береді. Page up жоғары қарай тез, жылдам парақтар көре бересіздер. Перелистать дейді, парақтарды ауыстырасыздар. Өте керекті, өте көп қолданатын ыстық клавиша page down, page up. Одан кейін мынандай нәрсе бар, оның қасында home end деген ыстық клавиша бар, көбісі білмей жатады, бұл не үшін керек деп. End деген сөз, мысалға сізде 50 беттік бір парақшаңыз ашық тұр, endті бассаңыздар, давайте қойып алайық. End, неге түсіндірмей жатыр, Ctrl-End. Міне Ctrl-Endті бассаңыздар, қараңыздар, ең соңғы бетке бірақ барады. Ctrl-Home-ды бассаңыздар, ең бірінші бетке бірақ барады. Жаңағы page up пен page down олар бір парақтан болатын болса, end соңына бірден апарады, Ctrl арқылы, Ctrl-Home ол бірден бірінші бетке апарады. Міне page down ең соңғы, page endті бассаңыздар, ең соңғы бетке кеп тұрмын. Менде 6 парақ, page home ол бірден бірінші бетке апарады екен. Өте осы маңызды ыстық клавишаларды сіздерге көрсеттім деп ойлаймын. Одан кейін енді мынандай нәрселер бар, көрсетіп кетейін. Клавиатура істемей қалған кезде сіздерде F10 деген кнопканы бассаңыздар, сіздер мынандай F9-ды бассаңыздар, сіздер мынандай менюға барасыздар. Қараңыздар, қазір мына жерде басайын. Немесе таб арқылы баруға болады, маған айтқаным сіздерге, немесе F9. Бізде неге мына жерде істемей жатыр? Міне F10-ға бардым. F10-ды бассаңыздар, бұлай төбедегі кез келген менюға болады. Енді мынандай нәрсе бар. F10-ның өзін басып тұрсаңыздар, қараңыздар. Бізде мынандай кнопкалар тұр. Я, С, З, К деп тұр жоғарыда қарасаңыздар. Бұл нені білдіреді? F10-ды басып тұрғаннан кейін, мысалға мен бүйтіп стрелка арқылы жүргім келмесе, мысалға рецензирование деген менюдің ішіне кіретін болсам, И-ді баса салам орысша. Басып тұрам бірінші F10-ды, және И-ді басам. Көрдіңіздер, рецензированиеға бірден барды. F10-ды басып тұрам, оны бассам, вид деген мына окошкаға бірден барды. Енді бұны көп қолдана бермейміз, бірақ мышка жасамай қалған кездерде, немесе жылдан қолды әдетке айналдырсаңыздар, осы мықты ыстық клавишаларды қолдануға болады. Сіздерге біраз нәрсені көрсеттім деп ойлаймын. Ұнаса міндетті түрде лайк басыңыздар. Сіздердің лайк басқандарыңыз мен үшін каналды алдыға продвигать етуге күш береді. Ең бастысы достарыңызбен бөлісіңіздер, біліп жүріңіздер. Өте маңызды ыстық клавишалар. Каналға тіркелмеген көрермендеріңіз болса тіркеліп кетуді ұмытпаңыздар. Келесі сабақта кездескенше сау саламатта болайық.